Қызан, Ақшымырау ауылдары келесі жылы кең жолақты интернетпен қамтылады. Қазір жобалық сметалық құжат жасақталып жатыр. Бастама цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында іске аспақ. Мұны өңірлік инновациялық форум аясында облыс әкімі Серікбай Трумов мәлімдеді. Басқосуда цифрландырудың мемлекеттік сектордағы маңыз айтылып, ұтымды тұстары талқыланды. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы өңірде сәтті жүзеге асырылып келеді. Өткен жылы облыс 100% цифрлы хабар таратуға көшті. Қауіпсіздікті сақтау мақсатында былтыр Ақтауда 600 бейне камера орнатылды. 294 бөбекжай мен 141 мектепте балаларды қабылдау тіркеу процесі автоматтандырылған. 36 медициналық ұйымға Дамумет ақпараттық қосымшасы енгізілді. Ақтаудағы 638 үйде шаңырақ жүйесі қолданылады. Шалғай елді мекендерді кең жолақты интернетпен қамту да ұмыт қалмаған. Келер жылы Қызан, Ақшымырау ауылдары бұл қатарды толықтырмақ. Облыстық тарихи мәдени ескерткіштерін цифрландыруда оң шешімін тапқан. Юар Маңғыстау мобильді қосымшасының арқасында қонақтарымызға нұсқау көрсететін адамсыз және интернет қажеттілігіне 20 тарихи мәдени мұра объектілері туралы ақпаратты смартфонмен сканерлеу арқылы белгі бере алады. Қаланың тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында мәселелер шешу және коммуналдық қызметтердің сапасын жақсарту мақсатында 109 бірыңғай байланыс орталығы осы жылдың соңына дейін енгізіліп, болашақта жүйеге басқа да біздің аудан қалаларымыз қосылатын болады. Форумда ақылды қала жобасының пайдасы мен тиімділігі айтылып, әлемдік тәжірибедегі мысалдар келтірілді. IT маман даярлаудың еңбек нарығындағы сұранысы да сөз болып, арнайы көрме ұйымдастырылды. Онда Маңғыстаудағы IT өнімдер жұртшылық назарына ұсынылды. Олардың қатарында 3D журнал, балаларға керектіні тауып беретін құрал мен қауіпсіздікті үйрететін жоба да бар. Көрмеге қойылған өнімнің бірі виртуалды кеңістік деп аталады. Бұл АГСА оқу орталығының өнімі. Яғни өрт қауіпсіздігін немесе өнеркәсіптегі түрлі техникалық қауіпсіздікті білгісі келетін адам мына құрылғыны киеді. Содан соң сол виртуалды әлемде өзін сынай алады. Офистен адам қалай өз-өзін алып шығу керек? Яғни қандай іс-әрекеттер жасау керек өрт сөндіру мақсатында? Сол модуль дейміз. Ол бұл бағдарлама адам деген тек сол ғимараттың ішіне кіреді. Сол ғимараттың ішінде жүріп, өрт жанған кезде компьютер, яғни гид өзі айтып отырады. Қай нәрсені бірінші жасауым керексің? Көбінесе өкінішке орай 90% ер адамдардың өздері өрт сөндіргішті қолданып білмейді. Аталған инновациялық технология ТМД елдерінің ішінде алғаш рет Маңғыстауда жүзеге асқан, қолданысқа енген 2 жылдың ішінде 100-ден аса маманға септігі тиген. Форум барысында білім мен тәжірибені, оқу мен ойды ұштастыру мақсатында облыс әкімдігі Астана Хаб технопаркі Есенов университеті мен Медиана компаниясы арасында меморандумдарға қол қойылды. Астана Хаб маңғыстаулық стартаперлерге білмегендерін үйретуге дайын. Осыған дейін Астана Хаб 80 кәсіпкердің жобаларының қанат жаюына көмектесті. 17 миллиард теңге инвестиция тартылды. Қазіргі таңда 60 кәсіпкерге көмектесіп жатырмыз. 2022 жылға дейін 50 миллиард теңге инвестиция тартуды жоспарлап отырмыз. Бүгінгі меморандум бірге жұмыс жасаудың баспалдағы деп білемін. Өңірді цифрландыруға үлес қосқан бірқатар азаматта ұмыт қалмай алғыс хат алды. Форум қорытындысы бойынша облыстың инновация саласын дамыту мақсатында мұндай шараны тағы да өткізу жөнінде резолюция қабылданды. Тағылымды шара әлі 2 күнге жалғасады. Онда кәсіпкерлер, пиар, медиа саласының өкілдерінің қатысуымен семинар өтеді. Айман Нұрмағамбет, Саламат Қайыпов, Каспи ақпарат.